Жалғастырамыз. Алматының Павленко көшесінде жаңа төселген тротуар қайта жөнделетін болды. Мердігер компания бүгін жүргіншілер жолындағы асфальтты қопарып, құрылыс жұмыстарын бастап кетті. Сейсенбі күні арнамыздан ұлттық жол активтері сапасы орталығының мамандары қала көшелеріне жаңа төселген асфальттан сынама алып, сапасын тексергенін көрсеткен болатынбыз. Нәтижесінде МБ Дорстрой мекемесі жөндеу жүргізген Павленко көшесіндегі тротуардан ақау шыққан. Зертхана мамандары асфальттың қалыңдығы талапқа сай болмай 3 сантиметрді құрады деп ұйғарым жасаған. Осыдан соң мердігерлер дереу олқылықтың орнын толтыруға кірісті. Тротуардың 80 метрінде аздаған ақау анықталды. Асфальт жабындысының қалыңдығы талапқа сай емес деген қорытынды шығарылыпты. Ол жерді қопарып қайтадан өз қаражатымызға жөндеу жүргіземіз. Құрылыс жұмыстары кешке дейін бітеді. Тұрғындардан келтірген келеңсіздіктер үшін кешірім сұраймыз.